Қайырлы күн ардақты ағайын, ұлттық арнада ақпарат, студияда Қайрат Айдаш. Соғыс және тыл ардагерлері темір жолда тегін жүреді. Бұл сауапты істі Самұрық қазына турист әлеуметтік жобаларды дамыту қоры мен жолаушылар тасымалы акционерлік қоғамы бірлесіп ұйымдастырып отыр. Акция «Жеңіс» деп аталатын республикалық әлеуметтік қайырымдылық жобаның аясында өткізіледі. Ардагерлер жолаушылар тасымалына қарасты барлық бағыттарда және компанияның тымыда аумағына жүретін пойыздарында ақысыз жүре алады. Ақысыз сапар тұлпар тальго пойызына да жүреді. Вагондарында мүгедектерге арналған арнайы орындар да қарастырылған. Сапар барысында ардагерлер тегін тамақпен қамтамасыз етіледі. Жол билеттерін рәсімдеу үшін билет кассаларына жеке куәлікпен қоса Ұлы Отан соғысы мен тыл ардагері екенін растайтын құжатты тапсыру керек. Атырауға сапармен барған мәжіліс депутаттары Махамбет ауданындағы шаруашылықтардың жұмысымен танысты. Мұнда 160 гектар аумақты алма бағы жайқалып өсіп келеді. Екі жылдан бері лимон да жеміс беруде. Былтыр 100 келі лимон терілді. Биыл өнім көлемін 1 тоннадан асыру көзделіп отыр. Жұмыс барысымен танысқан халық қалаулылары жаңадан қабылданған заңдарды кәсіпкерлердің қаперіне салды. Кейін мәжілісмендер өткен жылы ел игілігіне берілген ұзындығы 860 метрлік ерекше әдіспен салынған көпірді көрді. 180 тонна салмақты көтеретін алып нысан тұрғындардың екаралыққа қиындықсыз қатынау үшін әдейілеп тұрғызылған. Бізге көптеген ұсыныстар жасалды, сұрақтар қойылды. Міне соның барлығын жинақтап, ертең барғаннан кейін біз болашақта кейбір керекті заңдарға толықтырулар мен өзгерістер енгізетін боламыз. Таразда тағы 60 отбасы қоныс тойын тойлады. Мемлекеттік нұрлы жер бағдарламасы аясында пайдалануға берілген көп қабатты тұрғын үйге көп балалы отбасылар мен балалар үйінің тәрбиеленушілері қоныстанды. Бүгін 13-ші мөлтек ауданындағы жаңа үйдің салтанатты ашылу рәсімі өтіп, пәтер кілттері табысталды. Жыл соңына дейін тағы 80 пәтерлі тұрғын үй аз қамтылған отбасыларына үлестіріледі деген үміт бар. Жамбыл облысында тәуелсіздік жылдары 1 миллион 200 мың шаршы метрден астам тұрғын үй берілді. Оның басым бөлігі аз қамтылған отбасылар мен көмекке мұқтаж жандардың қолына тиген. Біздің де міне көптен күткен кеземіз келді. Пәтер алдық. Өте қуаныштымын. Басшыларымызға көп-көп рахмет. Осылай жетім балдарды қолдап, көмек жәрдем көмектесіп жатқандарына менің көптеген арманым осы жоғары оқу орнына түсіп, осына пәтер алам деген ойым болған, арманыма жеттім. Теріскеге, яғни солтүстік Қазақстан облысына жыл басынан бері мыңнан астам асыл тұқымдары қара мал әкелінді. Еуропаның Австрия, Чехия секілді елдерінен жеткізілген сиырлардың артықшылығы салмақта тез жинайды, сүтті мол береді, әрі етіне сұраныс жоғары. Жалпы жыл соңына дейін теріскеге тағы 3000-нан астам ірі қара мал жеткізілмек. Біржан Шаймерденовтің мал шаруашылығына ден қойғанына 10 жылдан асты. Басында жергілікті сиырларды өсіріп, сүт фермасын құрды. Енді заман талабына сай экспорттық әлеуеті жоғары асыл тұқымды ірі қара ұстамақ. Осы мақсатта Австриядан 500-ге тарта симментал тұқымды сиыр әкелді. Үлкен комплекс салып отырмыз, мен басқа 441 бастың базы бәрі дайын тұр. Қазіргі уақытта қалған 600 басқа дайындап отырмыз. Енді екі айдың ішінде соны бітіріп, осы малды соның ішіне кіргіземіз деген ойдамыз. Симментал тұқымды бұл сиырлардың ерекшелігі тез семіреді. Тәулігіне 1 келіге дейін салмақ қосады. Әрі бұл сиырдың мәрмәр етіне сұраныс көп. Шетелден, алыстағы Еуропадан және мына жақын елді Россиядан жоғарғы өнімді беретін асыл тұқымды мал әкеліп жатыр. Сонымен қатар биылдан бастап мінекей ауыл шаруашылығымен айналысатын орташа шаруашылықтардың да осы бағдарламаға, тапсырмаға атсалысып кірісіп жатқандары байқалады. Бір сиырдың құны шамамен 950 мың теңге. Сыбаға бағдарламасы арқылы алған несиені кәсіпкер 15 жылдың ішінде қайтарады. Бұл шаруаларға үлкен мүмкіндік. Солтүстік Қазақстаннан Сағындық Сәбитұлы, Ерлан Қали, Қазақстан ұлттық арнасы. Ақтауда қандаланың уынан тағы бір отбасы зардап шекті. 36 жастағы әйел мен оның екі бірдей баласы есеңгіреп жатқан жерінен ауруханаға жеткізілген. Осылайша дер кезінде көрсетілген медициналық көмектің арқасында ғана аман қалды. Белгілі болғаны оқиға 3-ші А шағын ауданындағы 21-ші үйде болды. Төменгі қабатта тұратын пәтер иесі көршілеріне ескертпестен үйін зиянкестерден улаған. Зардап шеккендер жоғары қабаттағы пәтердің тұрғындары.
Осы оқиғаға қатысты полиция департаменті қылмыстық іс қозғады. Бұған дейін Ақтауда дәл осындай жағдай тіркеліп, 6 жасар бүлдіршін қаза тапты. Ал Маңғыстау селосында 5 адам уланып, екеуі мерт болды. Бұл жарты жылдың ішіндегі 3-ші оқиға. 2007 жылғы жеткенше қазір облыстық балалар ауруханасының соматикалық бөлімінде ем қабылдап жатыр. Келген кезде балада әлсіздік, ұйқышылдық байқалды. Бас айналып жата берді. Оған химиялық улану диагнозы қойылды. Дәрігерлер дер кезінде ағзадағы улы заттарды шығарып, медициналық көмекті көрсеткеннен кейін жағдайы тұрақталды. Әлемнен бірер ақпар. Үндістанның шығыс шағалауына Фани циклоны сағатына 200 шақырым жылдамдықпен соққы берді. Жауындатып жеткен алапат дауылдан қанша адамның құрбан болғаны әзірге белгісіз. Бірақ жергілікті үкімет миллионнан астам тұрғында 24 сағаттың ішінде қауіпсіз жерге көшіріп үлгерді. Үндістан метеорологиялық департаментінің хабарлауынша Фани Одиша штатына жергілікті уақытпен таңға сағат 8-де жеткен. Әзірге ағаштар құлап, электр сымдары үзілді деген ақпарат бар. Циклон қауіпіне байланысты мектептер мен колледждер және бір әуежай жабылды. Сонымен қатар штатқа 100 деген дәрігер мен медициналық қызметкер жіберілген. Айта кетсек, 1999 жылы бұл штатта аса қуатты циклоннан 10 мың адам мерт болған еді. Судан астанасы Хартумда 100 мыңдай адам шеруге шығып, әскери кеңестің биліктен кеткенін талап етіп жатыр. Олар елді азаматтық әкімшілік басқарғанын қалай. Жиналған халық белсенділер альянсы мен оппозициялық топтарды наразылық акциясына қосылуға шақыр. Бұған дейін шерушілермен әскери кеңес жаңа азаматтық әскери орган құру туралы келіссөздер жүргізген, дегенмен оны кім басқаратынын шеше алмай кездесу тығырыққа тірелді. Айта кетсек, елді 30 жыл басқарған Омар Әл-Башир президенттіктен аластатылған соң басшылыққа әскери кеңес келген еді, дегенмен халық оған да келіспей, өтпелі билік азаматтық әкімшілікке берілмесе наразылық акциясын тоқтатпайтынын ескертіп отыр. Ел жаңалықтарынан. Алматыда республикалық шетел тілдер олимпиадасы өтті. Білім сайысын шет тілдер және іскерлік карьера университеті ұйымдастырды. Елбасының жастар жылы бағдарламасы аясында өткен жарысқа 12 университет, 21 колледж және 26 мектептің оқушылары қатысты. Олар түрлі сынақтар бойынша шет тілдерін қаншалықты меңгергенін көрсетті. Ана тілі жан, шет тілі болашақ. Дәл осындай тақырыппен ұйымдастырылған олимпиадаға 223 үміткер келді. Барлығы бірнеше шет тілін жетік меңгерген өз оқу орнының үздіктері. Олар ағылшын, неміс, француз, түрік, қытай, араб және корей тілдері бойынша өзара сынға түсті. Біздің мақсатымыз жастарымызды болашаққа дайындау. Елбасымыз бұл атап өтілген мемлекеттік бағдарламасында 2025 жылынан бастап ауыл мектептерінде Қазақстан бойынша жаратылыстану пәндерін ағылшынша жүргізетін тапсырып отыр. Сондан біз де балаларымызды осы мектеп және колледжден бастап жоғары орындарына дейін осы тапсырмая сәйкес шетел дилін меңгеруге өз үлесімізді қосып отырмыз. Олимпиада 3 кезең бойынша өтті. Бірінші айналымында үміткерлер тест тапсырып, жазбаша түрде грамматикалық сұрақтарға жауап берді. Екінші айналым ауызша сынақ, ал үшінші кезеңде түрлі ғылыми жобалар ұсынды. Білім бәйгесіне қатысқан жастар мұндай бәсекелер бізге серпін береді, дейді. Осы олимпиаданың біздің болашағымызға деген өте маңызы зор деп ойлаймын. Әсіресе шет тілін үйренудегі маңыздылығы өте зор. Біз осы олимпиадаға қатысу арқылы өзіміздің ағылшын тілі деңгейімізді көрсете аламыз. Жастардың ағылшын тіліне деген қызығушылығын оятуға бағытталған олимпиада алдағы уақытта да жалғасын таппақ. Тек республикалық емес, халықаралық деңгейде өткізу ойда бар, дейді университет басшылығы. Себебі бүгінгі жастардың білімді болуы және шет тілдерде еркін сөйлеуі болашақ үшін маңызды. Амангелді Ханержан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Хоккейден Қазақстанның құрама командасы қатарынан 3-ші жеңіске жетті. Олар кеше оңтүстік кореялық спортшыларды 4-1 есебімен тізе бүктірді. Отандастарымыз ойында өткір шабуылдармен бастап, басымдықтан алғашқы гол 4-ші минутта, екіншісі 17-ші минутта соғылды. Екінші кезеңде жерлестеріміз есеп айырмасын 3-0-ге жеткізді. 3-ші кезеңде Корея құрамасы бір шайба соғып, есепті қысқартқанымен 53-ші минутта жерлестеріміз қарсыластарының қақпасынан 4 саңылау тапты. Қазір турнир кестесінде Қазақстан екінші орында тұр. Беларусь құрамасы шайба айырмасымен ғана алда. Осымен әзірге айтарымыз тәмәм. Сағат 17:00-де қайта жүздескенше.